Bismillah bastaldı oy ay ayağa uçtu bey. Müslüman Bismillahsiz iş kılmaydın. Şelendir şilde gelip tüstü bugün sekildisin kıyalda kıstırmaydın. Caş çıksa bölüngüde turmaspın dedim. Merkalı iyileşmedik mıskıldaydın. Azatlık alamanı bastalganda tulparma tüyaktırıp ışkındaydın. Kızığında kettirimiz bölüskeli. Körşüge kim var deysin iş durmaydın. Kasımızda semeydin suluğu otur cırlasa işimizi pıstırmaydın. Armısın Kızılorda'nın Kaysar jurdu. Armısın Kızılorda'nın Kaysar jurdu. Ay istese közünde uçkundaydın. Otanı 30'ga gelip жатқан тұста еш нәрсені назардан тыс қылмайдың. Оттайысты отаны тұрған кезде шілденің ыстығына пысқырмайдың аяғы. Алдыңа келді біраз абадандар, өткірлігін өздерің шамаландар. Егемен болмай ел болмас деген сөзді тасқа жазып қалдырған қаранарлар. Ең соңынан азаптық алғанбыз деп ең соңғы жұртқа бізді баламаңдар. Естерін енді ғана жинап жатыр кешегі КСРО-дан тарағандар. Бұл күнімнен бұрынғым жақсы еді деп ойлайдарын өлесі қарағандар. Бодандықта өткен күн қайдан оңсын, осыны ұғынайы қожарандар. Мемлекеттің жақсысы менікі деп жаманын басқаларға жамамаңдар. Жақсысы да біздікі жаманы да өткеннің мүлігіндей қарамаңдар. Азапты ол бақыттың кепілі емес, ертеге түсінсе екен сон адамдар. Бақытты елге айналар, бірге тасын, бірлікпен, әділдікпен қалағандар. Ұлан-ғайыр жұртының ұзақ күткен, ұлан-асыр қызығын бағалаңдар. Ендеше торғалы той құтты болсын, тәуелсіз мемлекеті бар адамдар айқаяғы. Армысың қуаныштан қалмайтынбыз. Әп-сәтте әуелінен баурайтынбыз. Былтырда Ақмешітте айтысы бен биылда аман келіп сауғайтыңыз. Содан бері бармақсың бір айтысқа, әйтпесе жер жаһанды шарлайтыңыз. Бір жылда бір әулет сапарлайтын апырай графигін қандайдыңыз. Азаттықтың аламан айтысында сенердің елді сөзбен баурайтыңыз. Барған жердің барлығын содан кейін сендерді сүйемін деп алдайтыңыз. Жұртты солай жауламақ аңқаулығы серікзат ағасынан аумайтыңыз. Ал енді домбырасын қолын алсын, сөйлесе паровоздай заулайтыңыз. Сіздерден бір қошемет күтіп отыр, жылы сөз естімесе жаурайтыңыз. Қызылбеште бейбақ келіп қалды, Қызылордадан басқаға бармайтыңыз айқаяғы.
Екен ғой осы айтыстың себепкері. Бар жұртқа сүйемін деп айтады деп. Bir türlü qıp kettiniz kenет meni. Halkıma сезімімді айтпағанда, сүйем деп сіз айтуым керек еді. Несінде сөз таба алмай тарылсын дем. Бекеңнің жан дертіне табылсын ем. Адамға оттан ыстық ата мекен. Шығыстың сауыр сайқан тауын сүйем. Жайнаған Алатаудың етегінде Алматы алмасының дәмін сүйем. Маң басқан Маңғыстаудың даласында түйенің шұбатының нәрін сүйем. Ақтуға аспандағы үнін қосып, арқаның бір жан салған әнін сүйем. Аққайыңы хорғысындай тербелген теріскейдің сәнін сүйем. Ең ұлы байрағымды желбіреткен аяулы астанамның таңын сүйем. Қамбамды қырманымен толтыратын сырдың ақ күрішінің дәнін сүйем. Тәуелсіз Қазақстан аталатын қазақтың даласының бәрін сүйем. Тек тұлдарын армысың айналайын ақ мешітім. Түлеген топырағысың көп тұлғаның. Сағынып Сарыарқадан келгеннен соң толқыдым, тебірендім, тек тұрмадым. Сырдың ақ күрішіндей мөлдіретіп, жырымның маржанының төктім бәрін. Сырелі Алашымның анасысың, әсіре орның бөлек боп тұрғаның. Алғалы тәуелсіздік 30 жылда арылмай ақбидайдан тек қырманың. Тұғырын Олимпия бағындырып, туыңды желбіретті оттуларың. Қызыңды келген сайын қошеметтеп, ықылас құрметіңнен шет қылмадың. Пейіліңнен кеудемізге кие мен қасиеттің ектің нәрін. Белгісі осы емес пе елдігіңнің еркелеп алдарына кеп тұрғаның. Теңіздей тереңдерден сүзіп алған, жырларын маржан қылып тізіп алған. Алғашқы Астана адам арқалап келіп қалды қызық арман. Көп айдың көрмегені жүзі болды, қызыңды сағындың ба Қызылордам. Бұл жерде бұқар бар білім алған, әнеттей әз бабамның мұңы қалған. Әлкейлер әдемілеп зерттеп кеткен, Қорқыттың қоңыр күйін ұғып алған. Шежіреге шелеңдеудің киеңді болса егер ұғынар жан. Ертенің ертегідей қалалары арқалап тарихының жігін алған. Сығанақ орда теңін құмғалада сақталып сан ғасырдың сыры қалған. Ежелден өркениеттің ордасы едің, ұлтымыз шуақ алған шұғылаңнан. Бейімбет сәкен сәбет қалмақандар, адаспай ақ жол тауып құбылаңнан. Осында кітаптары жарық көрді, сусындап оқырманы шырын алған. Шұбатын дертке дауат тәнге шипа, аралдың тәтті бізге тұзып алдан. Ізетпен сәлем бердім әз алама, құмында жақсылардың ізі қалған. Ақмешіт
Алаш ортақ анасынды, Түркістан түркі ортақ қаласынды. Қарасам оң жақтағы қарсы басқа, сол жақтан кеп отырған ағасынды. Ендеше текке қарап отырмайын, айтайын әңгімемді жарасынды. Киесі Түркістанның хандар болса, ал сырдың ақ күрішпен бағашылды. Сіздің жақ көп кедергі жасап қояды, кейде сол егу үшін ағасылды. Беймарал Сырдарияны бөгеп тастап, жағдаймен білмейсіздер санасуды. Үзіліп сабағынан кісі үшін, су керек ақ күрішке ауасынды. Шөліркеп жатқан кезде сырдың елі, білмейтін басқаларға жанашуды. Венеция жасаймын деп Түркістаннан, әкімнің 3 жыл бойы аласырды. Не керек Венеция деп Түркістанды, онсыз ол қазақ үшін дарашынды. Қызылорда қиналғанда бұл кетпеген, көрмедім дәл сіздердей жанашырды. Көршіңе бұра салсаң қайтетінде, көшеңе төгіліп жатқан қарасынды. Апырай әсерін еткен алғыр еді, Түркістанның бүгіні бар білері. Біреу болған сыбырлап қойса керек, Бекарыстың осы деп жанды жері. Шілдеде беріп кеттің ау, қатты шөл деп судан бастап кеттің ғой әңгімені. Ол әңгімен шындыққа жанаспайды, қайдан тауып аласың оғаш жайды. Сыр деген Алталаштың анасы ғой, Түркістан анасымен таласпайды. Тату тәтті тұрамыз көршімізбен, әсем бірақ ол жайлы жағашпайды. Әсемге әсем болған жарасады, әсем бас болған бірақ жараспайды. Айқаяға Мынағыз балдырымды қанатпақ ба, жауапқа жіберейін талап қатта. Сырға барып мен тоған сап қойғандай, халыққа теріс пікір таратпақ ба. Түркістанға келетін бір құлақ су Сырдарияны сарқуға жарап қаппа. Қаратаудан құйылған бұлақтардан бір көше айдалды абатпақта. Сырдарияның күріші соншалықты бір көшенің суына қарап қаппа. Ақиқатқа жанаспас анау керек, біз сізді сауаты бар адам демек. Сыр елінің күріші самсап тұрса, иісін бұрқыратып палау жерек. Оразасын палаумен ашатуғын, сол күріш сенен бұрын маған керек. Қырғыздан бастау алған Сырдария халықтың игілігіне жарау керек. Қазақ, қырғыз, өзбек деп бөлшектемей, адамзат игілігі деп қарау керек. Өзімдей ғалымдардың айтуынша, қақтығы судан келсе жаман келеді. 21-ші ғасырда мемлекеттер су үшін соғысатын zaman келеді. Сол соғыстан аман сау шығатын салиқалы, салмақты қадам керек. Судың бірі Сүлеймен болмаса да, біздерге бір майталман маман керек. Ақылмен мойындатып Алталаштың ақысын әперетін адам керек. Айқаяға бір бүйірден құрғақшылық, бір бүйірден қысықтыр қымбатшылық. Аспанда мал азығы, жан азығы, еңсемізді қойды ғой зіл бастырып. Тақылдап көргеніңді айтасың ғой, таңдайына қойған соң тіл жапсырып.
шаруақор министр жоқ, осыны шеше тұғын жымдастырып. Олар әттен үйренген қызыл судың өзінен құрқақ шығып. Жағдай болашақта түзеледі биліктің айтатыны кіл-бақсылық. Бұлардан қайран күтіп отырған жоқ, жаратқаннан келмесе бір жақсылық айқаяғы. Қазағым қабырғалы елге айналды, ел жүрміз бете келіп елге айналды. Соны да тастап кетіп жүргендер бар, менсінбей ата қоныс кең жайлауды. Әнші биші қаптаған әртістерге Түркия тұрғылықты жерге айналды. Тойып жүр деп айтама ондайларды, тоңып жүр деп айтама ондайларды. Әсіресе өнерпаз аруларға Стамбулда сайрандау сәнге айналды. Сен де барып қайтыпсың жаңылмасам, деп тұрмысың сол біздік, біз соны көрмей қалды. Ғылым іздеп бардым деп жүр екенсің соған, бірақ көңіліміз сенбей қалды. Ғылым деген таусады көз майды да, шын ғалым табанынан тозбайды ма? Теңізде кемеменен тербетілмей, мұрағатта отырып жазбайды ма? Ауылда оянбаған қабілетің Стамбулға барғанда маздайды ма? Жоқ әлде қара теңіз толқындары қатып қалған нүктеңді қозғайды ма? Ғылымға деген ыстық махаббаты түріктерді көрмесем қозбайды ма? Төрінде айтысқанда алып бердің, ағайын шапалақпен шабып бердің. Бардың деп Түркиеге сөгесіз бе? Бірі деп ойлаушы едің, байып бердің. Қыздардай әнші, күйші сайран салып, кемеде дей алмаймын сауық көрдім. Жабай дегеннің ақшасына үймелеген топ қызды анық көрдім. Анамнан мен адаусып енген қызбын, жасымнан ондайлардан қауіптендім. Емеспін алып ұшқан жеңілтегін, абайды мұхтарменен танып келдім. Жасымнан жетік білген түрік тілін, даңғылын шәкәрімнің бағыт көрдім. Ол барған Стамбулдағы кітапхананың қақпасын мен де жайлап қағып келдім. Дикиге жыр арнауға барған жоқпын, диплом қорғау үшін барып келдім. Басталды сахнада жарыс жаңа, ақындар танытса екен шабыстара. Сыр елі қазақ үшін орнын бөлек, ықпалынан алыс қала. Жағдайы ана тілдің жақсарған ел, ұлтжанды ұл-қызымен таныс қала. Орысты кәріспенен тек қазақша сайратқан айналыпсың нән ұстаға. Екен ғой ежел қатын қамыс қала, құмында керуен көшкен арыс дала. Онан соң Ақмешітке айналғансың, бағытың бағдарыңмен сәл ұштала. Жанына қанат байлап ана тілдің, ұшырдың байқоңырдан ғарышқа да. Еңбегін ұлтқа қылған елем сенің, осы игі дәстүріңнен алыстама. Қаймағы қазақтықтың ыдырамай, қазаның қайнай берсін қамыс қалалы.
қорғап қалған жерсің. Тұғырлы тәуелсіздік жолындағы ерлердің қан мен тері тамған жерсің. Бұхарбай Хангенденің тобын меріп, алуға Ақмоланы барған жерсің. Кешегі 25-тің көктемінде тарихи шешім шыққан заңғар белсің. Ол кезде қазақтарды киргиз деп атаған оны қалай жалған дерсің. Астана сол кездегі Ақмешітке жиналған ерлерімді арман берсін. Бір тынбай 5 күн бойы съезд қылған сәкендер ел намысын қайдан берсін. Қазақты қазақ деп туалған, ерлерім ел деп туған маңман кершін. Сол жолы қазақ болып, қазақ атын қайтып алып, намысты ерлер қорғап қалған жерсің. Затымыз отары болып бара жатыр, атымыз тәуелсіздік алған жерсің. Бағаммен артық сенің бағыңнардан, ықпайтын борандардан, дауылдардан. Алқынбай аламандай әр жарыста, бір тынбай келесіз ғой арындаудан. Алайда жұрттың сіздей ағалары амалмен мың сан айла қаруланған. Өзіңдей бауыржанға қарасаңшы, қазыға тұрақты боп қабылданған. Оралдың ол баптаған жүйріктері, айтыста озды талай дарындардан. Ел бәукен өйткен өзі қорғап қоршап, қиында жандарынан табылған жан. Ал сен бізді ылғида тұқыртасың, итеріп құлатқандай жауын жардан. Батыста бар ақынның бағын жатқан, үлгі алсай Қалиолла бауыржаннан. Бек арыс ақын едің оты басың, қаныңды тұмса жырмен атырасың. Арыстан деген сайын жүрсін аға, от шашып ауызыңнан ақырасың. Айбекке арыстан боп атыласың, жастарды жапырақтай жапырасың. Айдынға желкенімді керіп шықсам, кемемді өзің керіп батырасың. Зәредей жылуың жоқ бізге деген, әйтеуір зәремізді қашырасың. Жортып жүрген жарты ғасыр, жайыңыз келтірмейме ақынасың. Жүргізіп өзіміздің саясатты, жюриде қашан осы отырасың. Жюриге жүру керек жақын дейсің, апырай сен не деген ақыл көйсің. Қалиолла қазыда отырған соң батыстың ақындары батыр дейсің. Жүлде алса Құдай берген несібе ғой. Бермесе кімнің барып қақын жейсің. Қалиолла солардың қайбірінің аузына өлең салып жатыр дейсің. Ақылды жан жоқ сендей бұл алақта, әрбір сөзің татиды құнан атқа. Айтыстың саясатын жүргізем деп, жексұрын боп қалмайын жұрағатқа. Саясат деген өзі ауыр нәрсе, шыдай алар мекенмін бұл азапқа. Айтыстың саясаты ол жақта емес, айтыстың саясаты мына жақта. Бұл жақтың саясаты теріс келсе, ғұмырың әрі кетсе бір-ақ апта. Алтын адам болсаң да содан кейін мәңгілікке кетесің мұрағатқа. Біз ұсап борша-борша керленмеген, жүлдеге аса қатты
Сулеймановтың